Көшедегі қазақ тілді жарнаманың қателігінен көз сүрінеді. Бұқар Жырау көшесіндегі дүкендерде жарнамалардың мәтіндерінде де өрескел қателіктер мен қисынсыз аудармалар тұнып тұр. Осына олқылықтарды жою мақсатында қалалық тілдер бөлімі мен арнайы комиссия мүшелері рейд жүргізді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Вам нужно согласовать эскиз с нашим отделом, отделом культуры и туристического города Караганды. Вот позвоните по этому номеру, и вы можете мне... Кеншілер қаласында көрнекіліктер мен баннерларда қателіктер қанша жылдан бері айтылып келе жатқанмен түзелетін түрі көрінбейді. Бірі түзетілсе, екінші шығады. Жыл басынан бері мұнда 100 дерек тіркелген. Тіл заңы бойынша хабарлар мен жарнамалар екі тілде жазылуы тиіс. Ал бұл дүкендегі жарнама орыс тілінде ғана жазылған. Сауда орнының басшылары ол жазуды өзгертуге асығар емес. Тіпті өзгертпек түгілі ол көрнекіліктің қателігі екенін білмейді де. Точно я не знаю. Они туда приходят, я им плачу и все. А кто откуда там? Я это далек от этого. А вот вы когда получаете уже готовый заказ, вас не смущает, что ошибка? Ну я просто сам в этом не разбираюсь, поэтому. Бұқар Жырау көшесінде жарнамадағы кемшіліктер қаз-қатар тізіліп, бірінен кейін бірі жалғаса береді. Бұл жерде ілінген көрнекілікте де қателік бар. Былғары өнімдерін жөндеу орталығындағы жарнаманың қателігін жолшыбай өтіп бара жатқан адам ескерткен. Мекеме иесі бұл келеңсіздіктерді жақын арада ауыстыруға уәде берді. Мы обратились в рекламную компанию. Біз жарнама агенттігіне хабарластық. Олар бізге жарнаманы дайындап берді. Сонан соң іліп қойдық. Біз қате екенін көргенмен кеш білдік. Агенттікке қайта хабарласып, оларға қайта түзетіп бер деп ұсыныс жасадық. Олар бір күннің ішінде ауыстырып береді. Тіл заңында анық көрсетілген. Билбордтармен қатар пойыздардың кестесі, дүкендерде көрнекіліктерді екі тілде жазу міндет. Атап айтқанда, қазақ тіліндегі жазу жоғарыда немесе оң жағында, орыс тіліндегі жазба төменде немесе сол жақта тұруы тиіс. Екі тілдегі мәтіннің шрифі де, әріптері де бірдей көлемде жазылуы керек. Жарнама мәтіндерін келісіп жатқан жарнама агенттіктері өте көп. Соларға айтарымыз, біздің бөлімде жалпы әдістемелік көмек көрсетіледі тегін. Аударма жағынан мысалы тегін аударып береміз. Жалпы бізде бұл әдістемелік көмек деп ретінде болып танылады. Рейд барысында ескерту жасалған мекемелер енді міндетті талаптарды орындағанша бақылауда болады. Алайда комиссия мүшелері бақылау жасағанмен заң бұзғандарға жаза қолдана алмайды. Әзірге ескертумен ғана шектелмек. Ал комиссия мүшелері тиісті заңды орындамаған кәсіпкерлерге мәслихат арқылы айыппұл салғыза алады. Қазір біз осы дүкенде аралап шыққан кезде бір кемшіліктер таптық. Мысалы, кейбір сөздер әйелдер, әуелдер деп, мысалы, тері мен төрі дейді, сондықтан бәрін нет өзгерту керек. Қоғамдық кеңесінің мүшелерімен бірге, сіздермен бірге тіл басқармасын, біздің Қарағанды қаласының әкімдік жағынан бәріміз бірігіп, бір топ ретінде осылай реттік жұмыстарды жүргізудеміз. Бірақ енді ол не сияқты ғой, бір тек қана бір орында ғана, бірақ бүкіл жерде ондай жұмыс жасауымыз керекпіз. Тексеру жұмыстар жылына екі рет жүргізіледі. Рейд қазан айының соңына дейін жалғасады. Дегенмен биылғы жылы баннерлерде қателіктер азайған. Ескертулердің қаншалықты орындалатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.